Тергеу изоляторында да дәргерлер бар. Қарағанды облыстық сотының апелляциялық алқасының судьясы Камаевқа қатысты бұлтартпау шарасын жұмсартудан бас тартты. Аманжолов көшесіндегі адам өлімін әкеп соқтырған жол көлік оқиғасына кінәлі қарағандылық белгілі кәсіпкер үйқамаққа жіберуді сұрағанына қарамастан, сот үкімі шыққанша қамауда қалуға мәжбүр болады, деп хабарлайды Патриот Қарағанды ақпарат көзі. Но он по центру улицы, пересекая частью машины на встречную полосу, на бешеной скорости устроил футбол, буквально говоря. Екінші қыркүйек күні Қарағандының орталық көшелерінде әрі жол апатына себепкер болған Lexus жол талғамайтын көлігінің жүргізушісіне қатысты бұлтартпау шарасын қайта қарау мәселесі эмоционалды түрде қаралып жатқан еді. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше Сергей Камаев жылдамдықты асырып жолда бірден бірнеше көлікті соғып, салдарынан екі баланың асыраушысы 40 жастағы Ерлан Алдоңғаров қаза тапқан болатын. Выступал Тукаев 2 сентября. Именно в послании народу он говорил, озвучил эту проблему, потому что одна из больших проблем Казахстана – это именно дорожно-транспортные происшествия, которые происходят по всему. А это говорит о том, что есть вседозволенность, есть какое-то понимание, что кому-то можно совершать и вменять себя каким-то сверхчеловеком. Поэтому я надеюсь на справедливый суд. 4-ші қыркүйек күні Қарағанды қаласының мамандандырылған тергеу соты 55 жастағы кәсіпкер Камаевқа қатысты 2 ай мерзімге қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасын санкциялады. Алайда денсаулығының нашарлауы мүмкін екенін алға тартып, үйғамаққа алуды сұраған. Бұған дейін ол жолдағы әрекетін басынан алған жарақатына байланысты қайталама 1 минуттық талма ұстағанымен түсіндірді. Кәсіпкер Ауғанстанда соғысқан. Біраз уақыттан бері талмасы оны мазалай бастаған. Оның айтуынша, ол емделу үстінде. А что говорить о неродившихся детях, беременной Шаяхметовой, тупая травма живота. Она очнулась и начала орать так, что соседи дома эти слышали. Люди сбежались помочь. Что говорить о том, что одна из машин столб срезала от такого удара. И это была не первая машина. Это была последняя машина, которая досталась, значит, и оказалась на пути Камаева. Последняя машина, которую он вот так, как футбол, ну и фонарный столб срезал. Настоящий мужчина должен сказать, да, мое место здесь. Я буду сидеть здесь, пока люди находятся на больничной койке, поломанной. Да, я буду сопереживать. Но нет. Күдікті өзі сот залында болмады. Сонымен қатар сот Камаевты бейнебайланысқа қоспау туралы шешім қабылдады. Оның тарапынан адвокат қорғады. Прошло какое-то временное расстройство. Состояние здоровья, которое повлекло потерю контроля над автомобилем. Четко видно то, что автомобиль, фактически он, водитель не предпринимает каких-либо мер, хотя бы предотвратить после первого столкновения, предотвратить второе столкновение, третье. Автомобиль движется фактически неуправляемый характер имеет движение автомобиля. Но в данном случае полагаем то, что все-таки квалификация была преждевременная. Необходимо было все-таки проверить его состояние здоровья. Жәбірленушілердің бірі Андрей Волков сот отырысына қабырғасы сынған жамбас сүйегі зақымдалған күйде келуге тырысты. Из увиденного видео из СМИ, которое показывает четко человека, как он вышел с машины, как он себя ведет, руки в брюки ходит, вот так и смотрит на все происходящее, я бы не сказал, что этот человек похож, что ему плохо. У нас правовое государство, у нас каждый человек, невзирая на чины, должен нести ответственность за содеяние. Камаевтың адвокатының айтуынша, оның қорғаушысы жауапкершіліктен бас тартпайды және келтірілген шығынды өтеуге дайын. Бірақ оның қазіргі жағдайда изоляторда қалу қиынға соғып, ауруы асқынуы мүмкін. Қарағанды облыстық сотының апелляциялық алқасының судьясы Майра Ибрагимова Камаевқа қатысты бұлтартпау шарасын жұмсартудан бас тартып, тергеу изоляторында оған көмектесетін дәрігерлер де бар екенін атап өтті. Жарылғап Жағыпар, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.